қайырлы таң, қымбатты менің оқырмандарым, алтын қыздарым, абыройлы азаматтар шығып атысқан болсаңыздар. Бүгінгі таңда мен сіздерге көп әңгіме айтатын болам, себебі біз кішкене, мен өзімде мына демалыспен кішкене еркелеп кеттім, сіздерге қатты-қатты көп нәрселерді айтпай жүрмін. Бүгіннен бастап кішкене қолға алайық өзімізді, менің даусым жақсы естіліп тұрса, плюс таңбасын қоя салыңыздар. Жаңа айтқанымды сақтап қойдым, бірақ ол деген кішкене азақ уақыт болды. Бір қыздар келіп мені бұрып алып кетті, сондықтан одан кейін көріп алсаңыздар болады. Егер бәрі жақсы естіліп тұрса, ештеңке қатып жатқан жоқ болса, барлығы дұрыс болса, плюс таңбасын қоя салсаңыздар. Естілмей тұр ғой деймін. Бәрі дұрыс естіліп тұр ғой, де? Ондай болса ал кеттік, бәрі жақсы естіліп тұр екен, комментарийді өшіріп қояйын. Бүгін мен өзімнің кішкене әңгімемнен бастайын, одан кейін жаттығуларды жасайтын боламыз. Ең бірінші айтқым келгені, бізде қазір вирус жүріп жатыр, қорқыныш, үрей бар, жан жақта түрлі жаңа негативтер болып кетті, жаман әңгімелер көп болып кетті. Сондықтан біздің өмірімізде қазір біздің психологиямызда, біздің миымдағы программада көбінесе өлімнің программасы тұр. Бұлай қатты айтудың өзі де қиын шығар, кеше де осы нәрсені айтқан болатынмын, бірақ жаңағы ауруын жасырған өлік дейді. Айтпаған, ол айту керек, оны шығару керек, оны керісінше дұрыс жаққа өзімізді жасап алуымыз керек. Дұрыс нәрсеге. Бізге өмірдің программасы керек. Енді, мен кеше осыны айтып бастап, аяғына дейін жеткізбеппін, неге жеткізбегенімді өзімде білмей қалдым, жарық жаққа қойшы. Соны бүгін айта кетейін сіздерге. Өзіңіздің өміріңізде өзіңізді құлататын, жылататын, жаңағындай дұрыс нәрсеге әкелмейтін, өлтіретін программаларды қазір тізіп жазыңыз. Убеждение деп айтса болады оны, программа деп айтса болады. Мысалы, кеше мен айтып бастағам, бүткен өмірі құрсын, бүткенше өлгенім жақсы, құрып кетсін, қиналып кеттім, және де басқа бүкіл жаман программалардың бәрін бойыңыздан алып, ойыңыздан алып, оның орнына жақсы нәрселерді жазыңыз, жақсы убежденияларды жазыңыз, дұрыс әңгімелерді жазыңыз. Оның бәрі аффирмация деп айтылады, сол дұрыс аффирмацияларды жазуға тырысыңыз. Әр нәрседен өмірді көріңіз. Баладан да, бизнестан да, басқадан да өмірді көріңіз. Өмірді сүруіңіз келіп, асығып тұруыңыз керек. Арманыңызды жақсы көруіңіз керек. Армандар орындалудың ең басты принципі, ең басты оның мәні, мағынасы өзіңнің арманыңды өте қатты жақсы көруің керек. Арманыңды шын жүрегіңмен қабылдауың керек, жақсы көруің керек. Сол кезде ғана арман орындалатын болады. Бір күні бір арман, екінші күні екінші, үшінші күні үшінші арман, әр түрлі жан жаққа қиялдап жүрсеңіз, ол нәрсе болмайтын болады. Содан кейін ана жолда мен сіздерге айтқан болатын, армандағанда көбінесе біздер өткен өмірді армандайды екеміз. Қап баяғы 20 жасыма бара салсам, 18 жасыма бара салсам, ол кезде өйтіп өмір сүрсем, басқа күйеуге шықсам, басқа оқуға түссем, басқа жұмысқа кірсем, үйімді сатпағанда ғой, үйімді сатқанда ғой деген секілді. Өтіп кеткен армандарды ойлау арқылы тек қана энергияны төмен қарай ағызасыз. Энергияны жоғарыдан ағызу деген, ол деген тек қана өзіңнің алдағы армандарыңды ойлау, болашақты ойлау. Сондықтан болашақты жақсы көріңіз. Болашақ сізге бар жақсылықты әкелетін болады. Енді тағы бір сіздерге бүгінгі тапсырма, жаңа бірінші тапсырма болды, екінші тапсырма болды. Бізде әйелдерде де, ер адамдарда да ұрысқақтық көп екен. Біз өте қатты, бірінші біз өте қатты жалып шексіппіз, арыз арманды айтқан жақсы көреміз, екінші нәрсе ұрысқақпыз. Осы марафон біткенше бір 10 шақты ғана күн қалды, 10 күннен аса. Сол күндерге дейін өзіңізге қатты, білмеймін, обет дейді ғой, мынандай өзіңізге уәде беріңіз ұрыспауға. Ешкіммен, тірі адаммен, сабырлықтың высший категория жоғары жағына шығарып қойыңыз да, ешкіммен ұрыспауға, күйеумен де, баламен де, басқамен де, просто өзіңізді 10 шақты күн эксперимент жасаңыз. Осы күндері ешкімге, төбеме мына жерме отырып, чайнек құйып қайнатып атса да, не істеп жатса да ұрыспауға, өзіңізге тыныштықта, махаббатта, мейірімде отыруға уәде беріңіз.
10 күннің ішінде іштеңке бүлініп кетпейді. Ұрысқыңызге бөліп бар жатсаңыз, одан кейін ұрысасыз. 7 августтан кейін все вам дозволено, но не все полезно. 7 августқа дейін ешкіммен ұрыспауға, күйеуге вообще бір ауыз сөйлемеуге. Прям любовь и доброта, любовь. Айтып тұрмын ғой, бір 20 бір күн өзіңізді осылай. Мен бірінші күні осыны айтқан болатын тыңдаған адамдар болса, 21 күн осыны өзіңізге әдетке айландырсаңыз, кайф болып үйреніп аласыз. Сізге бұл ұнайтын болады. Және нәтижесін көрген кезде, осы ұрыспаудың нәтижесін көрген кезде, сіз оны өзіңіз жаттығып аласыз. Өзіңізге сол өте қатты керек болады. Енді ұрыспауға, білмеймін, бір жерге жазып қоясыз ба, 7 августқа дейін, 21 күн бүгіннен бастап санап ұрыспауға отвечать етсеңіз өзіңізге, вот отвечаю, вот құралай, мен өзіме өзім отвечаю, саған отвечаю, все, ұрыспаймын. 21 күнде ештеңке өзгермейді, дүние бүлініп кетпейді, осы аспан сол қалпында тұрады, сол күйеуіңіз сол қалпында тұрады, сол жұмысыңыз сол қалпында тұрады, но адамның ішінде клеткалар өзгереді екен. На 21 күнде адам на клеточном уровне адам өзгереді дейді. 7 жылда адамның даже шашына дейін, құрылысына дейін өзгеріп кетеді екен. Сол 21 күндегі клеткамен өзгеру, мына қанның өзі 21 күнде ауысады екен. Толық. Вообще, сонда получается, бүгінгі қан 21 күннен кейін ол қан болмайды, басқа қан шығады. Потому что біз тамақ ішеміз, біз өмір сүреміз, ауаны жұтамыз. Сол секілді 21 күннің ішінде просто ұрыспауға. Басқа мен сіздерге бәрін разрешаю. Занимайтесь чем хотите. Темек тартыңыз, арақ ішіңіз, білгеніңізді істеңіз. Бірақ істемеңіз, вам все дозволено, но не все полезно. Білгеніңізді істеңіз, бірақ ұрыспаңыз. Прям өзіңізді мықты сабырлыққа. Вот мен сондай сүйкімді әйелмін, керемет сүйікті келіншекпін. Күйеуіңіз таңғы 4-те келсе де, вообще үйге келмей қойса да, балаңыз 2 алса да, 1 алса да, вообще ноль ұрыспайсыз. Все, осы августтың пәленшесіне дейін өзіңізге прям жазып қойыңыз ұрыспауға. Өмір қалай өзгеретін екенін көресіз. Содан кейін екінші мәселе арыз айтпауға. Не жалобаться ешкімге. Қандай жаныңыз қиналып бара жатса да ешкімге жұмысыңызды, үйіңізді, өзіңізді, все, не жалуымызды, никому не жалуымызды, вообще, абсолютно. Мен кеше айтқан болатынмын, өмірге деген бір арыз арман, ол Әзірейіл періштен алып келеді, ол бағанағы өлімнің программасы. Бір ғана бірдеңкені, менде бірдеңке дұрыс емес, менің жұмысымда бірдеңке дұрыс емес, мені біреулер жұмысқа салып қойды, мені біреулер айтып қойды, мені біреу қинап қойды дедіңіз ба, все, бітті батима. Әзірейіл періште мен жерде келіп тұрады. Сондықтан өмір деген программаны, өмір ғажап деген программаны қоямыз. Все, бүгіннен бастап 21 күнге дейін мен сіздерге күнделікті осыны айтып ескертіп отыратын боламын, себебі сіздер ұмытып қалады екенсіздер. Кеше мен дайректе өте көп қыздармен хабарласып сөйлескен кезде маған айтып жатыр қыздар. Сіз күнделікті нені, программаны қайта-қайта басынан бастап, бірінші күні жаңағы от жазудан бастап, аяғына дейін жасаңызшы дейді. Соны жасайтын боламын бүгіннен бастап. Қағаздарыңызды, қаламдарыңызды, сіріңкелеріңізді алып шықсаңыздар, жазыңыздар. Жалқаулық, жалқаулық желкеде тұрады. Прям жаздыңыз ба? Мына менен кейін де, мен дейін де, мына нені жасаған кезде прям жалқаулық алып тастаңыз. Ауза биллахи минаш шайтани режим. Бисмиллахи рахмани рахим. Оң қолыңызбен прям, мынау менің оң қолым сіздерге теріс көрінеді, зеркальный эффект. Осы жерде айта кетейінші, менің көбісі қалымды, біресе оң жақта, біресе сол жақта деп айтады. Оң жақта тұрған кезде ол зеркальный, мен телефон маған қарап тұр. Егер мен мына жақпен қарасам, онда сіздерге сол жақ болып көрінеді. Мынау оң қолым. Оң қолыңызбен прям желкеңізден ұстаңыз да жалқаулықтың бәрін алып тастаңыз. Жалқаулықтың бәрін мына жақта тұрады, алып тастаңыз. Өкпе. Біз неге қазір коронавируспен ауырып жатырмыз? Неге өкпеміз қабынып жатыр? Себебі біз өкпешілміз. Адамдар жер планетасында бәрі өкпешіл. Бір-бірімізге өкпелегенді жақсы көреміз. Мына өкпемізге толтырып аламыз. Суды да, жаман энергияны да, негативті да прямо алып тастаңыз. Өкпеңіздегі, мысалы, Талғатқа деген өкпе, балаңызға деген өкпе, Камиляға деген өкпе, Елданаға деген өкпе, көршіге деген өкпе, абысынға деген өкпе, бәрін. Жерге ұшық жасаңыз, үш рет жерге ұрыңыз, бет тастаңыз. Бүгіннен бастап, мына сіз ойлайсыз ғой, бетіп алып тастаған кезде ол нәрсе өзінен өзі бола ма деп, болады. Әрекет істеген кезде, бірден кеп, мен айтып тұрмын ғой, денеде әрекет істегенде миға программа жазылады. Сосын рух күшейеді. Рух деген ол сіздің, ол деген сила воля, ол деген мықты стержен іштегі. Кәдімгідей әрекет бірден кеп істеңізші, все, это придет. Қалай келетінін білмеймін, вайфай секілді өміріңізге келеді. Просто ұшық жасадыңыз, ол өміріңізге келеді. Қалай келеді, мына вайфай секілді. Мен сізге Алакөлден сөйлеп тұрмын, сіз мені көріп тұрсыз. Мынау қатып жатқан секілді, комментарияға плюс қоя салыңыздаршы, егер қатып жатқан жоқ, дұрыс естіліп тұрса. Содан кейін
көре алмаушылық пен қызғаныш, сосын қызғаныш пен көре алмаушылық и ашу. Ашу. Ашу деген орысша ненависть, жек көру, иә. Мына қазір айтам, көре алмаушылық біреуді, сосын ашу, ыза, сосын қызғаныш. Күйеуге деген қызғаныш. Бәрі дұрыс айтылып тұр ғой, иә. Онда өшіріп қояйын, сіздердің мазаларыңызды алмай. Осы төрт нәрсе, тағы бір бесінші біреу бар. Зло. Зло деген зло. Зло, ашу. Әдім, ашу ғой сол. Ашу, за, жек көру, қызғаныш, көре алмаушылық. Осы бес нәрсе қай жерде жатады? Мына жерде жатады. Мына бел толып кетеді ғой, мына жерлер майға. Мына қарын. Осы бес нәрсе ашу, біреуге деген ыза, жаңағындай нәрселердің бәрі қарынға толады. Адамның денесі өзі бір сондай немен жасалған. Өте мық, мощнейший компьютер. Біздің шек қарнымыз, пәленбай километр шегіміз, оның бәрі белгілі бір этаппен, белгілі бір жүйемен жасалған. Бірақ біз сол жаман негативті ойларды кіргізіп алу арқылы денемізге сол жамандықтың бәрін жинап аламыз. Сол негативтің бәрі осы жерде тұрады. Ақырындап ашуыңыз кетсе, толықтық, семіздік бәрі қорқыныштан, оның бәрі мидағы негатив ойлардан, оның бәрі 60-қа келсе де, 70-ке келсе, кеше мен Гүлнар Құрманова деп историяға салдым. Мықты керемет кісі, бес баланың анасы, бес баланы туып, сондай әп-әдемі жіптіктей сұлу келіншек. Жасы қаншаға келсе де, бізден бір 10 жас үлкен шығар. Мен мысалы 6 баланың анасы, өмір бақи осы бір фигурамен келе жатырмын. Оның бәрі психология. Сіздер айтасыздар, диета ұстау керек, мен алдында айтам, тамақты аз жеу керек деп. Тамақты қай кезде аз жейсің? Рухын күшке күшейген кезде. Ол рухын күшеймесе, сен миллион диета ұста, 10 күннен кейін диетаңды жібергенде қайтадан 20 кг қосып аласың. Себебі рух күш жоқ, сила воля жоқ. Ана тамақты жей бер. Мен мысалы осы Алакөлге келгелі де, Алакөлдің алдында марафон басталға, 6-тан кейін тамақ жемеймін. 6-тан кейін вообще құр су ішем, айран ішем, немесе сок ішем, немесе арбуз жеймін. Болды. Түсте бәрін жеп аламын. Себебі оны жемеуге күш бар. И содан кейін адам арық болады. Тамақ просто аз жеу керек. Ол жаңағы арықтау деген психология, не жесең де жаңағы қара су ішсем де семіре берем деген бір оттаған әңгіме. Адам тамақтан семірмейтін болса, ашаршылық кезінде адамдардың бәрі ботқадай семіз болар еді, қара судан бәрі семіріп. Ашаршылықтың бәрінде бүйтіп білмеген суреттерді қараңдаршы, Құдай сақтасын. Сондықтан адам тек қана тамақтан семіреді. Адам тамақтан семіреді және ол адамның психологиясы. Мен осы жерде мен мықты бір нәрсені айтайын. Ұйқарсыз, күлкарсыз, тамағарсыз деп айтқан қазақ атамыз. Енді бүгінгі сіздерге тапсырма, өмірлеріңізден ұйқыны, күлкіні, тамақты алып тастау керек. Бұны менің құттілім деген семинарымда осы үш нәрсені айтқан болатынмын. Өзіңізді әскерге жіберіңіз деп. Тағы да эксперимент, тағы да өміріңізге бір нәрселер жасау керек. Егер де өзіңіздің конкурентіңізден мықты болғыңыз келсе, күйеуіңіздің любовницасынан мықты болғыңыз келсе, әйтеуір білмеймін, бірден кем дұрыс емес, мен мына өмірді жасауым керек. Мейлі басқамен жарыспаңыз, басқамен еркелеспеңіз, просто өзім қарызға батып кеттім, қиналып кеттім десеңіз, осы үш нәрсені өміріңізден алып тастасаңыз, все, сіз генийсіз, сіз суперсіз. Джек Ма, Тони Робинс, кім тағы да, жаңағы Стив Джобс, бүкіл миллионерлер әлемдегі 4-ақ сағат, 5-ақ сағат ұйықтайды, ары кетсе 7 сағат ұйықтайды. Біздің қазақ ұйықтап жатырмыз. Бізде ұйқы, тамақ, күлкі деген вообще көп болып кетті. Жаратушы бізді қазір осы карантинға тығып, осындай бір қиындықты беріп, жүрегімізге діріл үрей қойып жатқаны осы үш нәрседен алып тастағысы келеді. Құттілімде мен сіздерге айтқан болатынмын. Өзіңді әскерге жібер. Әскерде не жоқ? Ұйқы жоқ, тамақ жоқ, күлкі жоқ. Күлкі деген ол күлу керек, конечно. Ол жақсылық, ол деген позитив деген жақсы, оптимистический нота бәрі жақсы. Күлкі деген арзан күлкіні айтып жатырмын. Отырып алып, салдырлап бірдеңені сөйлей беру. Чайдың басында отырып алып, бір жаңағы өтірік өсекті айтып, біреулердің басына күліп, издеваться етіп, біреудің басына бірдеңкелерді айту, кекету, мұқату, вот осы арзан күлкі деген осы. Жұмыста, коллективта бірдеңкелерді бір-біріне жеткізу, сөйлеу, күлкі, бірдеңе деген сол міне арзан күлкі деген. Мен мына жерде ем дұрыс тұрмай тұрған секілді болып тұрды. Сондықтан өміріңізден ұйқы, күлкі, ұйқы, тамақ, арзан күлкіні алып тастасаңыз, сіз Джек Маның жанында боласыз.
Джек мамен құшақтасып тұрасыз. Динара Сатжанды білем, Джек мамен құшақтасып суретке түскен. Вот Динара таң сағат 6-та өмірі жүгір жүреді. Содан ол жетістікке жеткен. Егер де күйеуіңіздің любовницасын жең амай жүрсіз ба, одан бір сағат ерте ояныңыз. Одан бір килограмм артық кем тамақ жеңіз. Одан азырақ арзан күлкі жасаңыз. Міне, болды. Күйеу де сіздікі, бала да сіздікі, өмір де сіздікі. Өте қарапайым нәрсе айтуы, ешқандай бір психологияның бір тарауын айтудың қажет жоқ, нейролингвистикалық программированиені айтудың қажет жоқ, ғажап дәптерді толтырудың қажет жоқ, армандар карта жасаудың еш теңке жасаудың қажет жоқ. Шақ нәрсе қарапайым. Осы үш нәрсені азырақ-азырақ мөлшерін азыр айтсаңыз, мен ана жылы төсекте деп те айттым, тамақта деп те айттым, төменгі қуат көздері деп те айттым, қай жағынан айтарымды білмеймін, но осы үш нәрсе қарапайым қазақтың ұйқы, күлкі, тамақ деген үш нәрсені алып тастасаңыз өміріңізден. Все, вы гений, мультимиллионер болды. Осы нәрсені айтқанда менің қыздарым тағы шулайды. Ойбай, менің күйеуім ұйқыбас, менің күйеуім маубас, ойбай, менің күйеуім тамақсау, ойбай, менің күйеуім жаңағындай біреудің басына күлгенді жақсы көреді, біреуге издеваться еткенді жақсы көреді, әсіресе маған деп шығады. Отстаньте. Отстаньте. Күйеуден, баладан, вообще отстаньте деген сөзді холодильникке жазып қойыңыздаршы. Құралай, отстань деп. Бірден келген нервничать ватсыма, телефоныңызға жазып қойыңыз. Отстань. От всех. От мужа, от всех. Барлық нәрсе сенің жүрегіңде тұр. Құдай саған осы күйеуді бүгін бетіңе жапсырып беріп қойды ма? Демек, сен де сондайсың. Он твой человек. Егер де сен супер таңертең ерте тұратын, ұйқы күлкі тамағың жоқ, сен керемет қыз болдың ба? Құдай саған ол күйеуді или сенің өмірінен алып тастайды, өзінен өзі. Сен ажыраспай-ақ, сен ештеңке істемей-ақ, просто оның бойындағы жаманшылықтарды алып тастайды. Или вообще ол адамды өмірінен алып тастайды. Егер де сен ол адам саған бүгін жабысып жүр ма? Демек, ты достойна этого человека. Сен лайықты болып тұрсың. Мен өмірімде мынандай бір ұраным бар, принципім бар. Кез келген нәрсе маған оңай және жеңіл келіп жатыр ма? Все, это мое. И сіз де солай аласыз. Қиналып, жаңағы жүгіріп бір жігіттің артынан өліп талып, ойбай, мен мынаны жақсы көремін, мен мынаған тиюім керек, осы болмаса мен өлдім, талдым деген шапқылап біреудің артынан жүгіріп жүрсің ба? Это не твой человек. Сенің адамың емес просто. Сенің адамың саған оңай және тез келеді. Сенің үйің оңай және саған тез келеді. Мен ешқашан жаңа қырғын ипотекамен өліп талып алған үйлерім ешқашан маған береке беріп бұйырған жоқ. Просто өзінен өзі оңай келетін үйлер, үй сенікі. Оңай келетін көйлек сенікі. Оңай келетін тамақ сенікі. Ол Алладан. Кез келген нәрсе Алладан. Қазіргі мына вирустың өзін ойлаймыз ғой, бірденке болып қалды, Қытайлар бір жерде бірденке шығарды, бірденке ана жерде жарқанат жеп қойыпты, бірденке Алладан құдайсыз қурай сынбайды дейді. Біз Алладан теріс қарап кеткенбіз. Мына жүзіңді, жүз дейді ғой, мына қазақта жүз дидар дейді, адамның беті дейміз, иә, жүзіңді Аллаға бұр. Просто мына таңертең тұрда адамдарға емес, дүние, біз таңертең тұрамыз да қайтеміз, шапқылап жұмысқа кетеміз. Құдай қайда? Немесе шапқылап чайнегімізді көтеріп алып газға жүгіреміз. Құдай қайда? Таңертең оянасап жүгіріп барып душқа барып тісімізді жуамыз. Құдай қайда? Таңертең ояндың ба? Бірінші Алла. Міне, таң намазын оқып бастаған адамдарда сразу прям переход на другой уровень. Міне, сен күйеуіңнің любовницасын жеңе алмай жүрсің ба? Просто таң намазын оқышы. Таңертең содан ерте тұр да таң намазын оқы. Болды. Все, сен оны жеңдің. Потому что сен таңертең тұрдың да, мына түріңді, дидарыңды Аллаға бердің. Алла деп ояндың. Бірінші Алла. Ең бірінші Алла. Вот одан кейін күні бойы 24 сағат білгенін істе. Гөрі лагманыңды же, биле, қамажай биле, өлең айт. Телевизор көр, өмір сүр. Но таңертең ты просто встал, таң намазына енді шамаң жетпесе, мен вообще қиындатуды жек көремін. Деп біткенді, я вообще не люблю. Мен өзім әстен-әстен келдім әр нәрсеге. Ақырын-ақырын, шаг за шагым, степ бай степ дейді. Мен сіздерге бақыт дұғасын айттым, я, оқыңыздар. Бақыт дұғасы деген ол бақытты болу үшін Құранның сүрелерін айтып оқыңыздар деп, я.
оны да бір тәтелер бір жерде айтып тастап жатыр, бақыт дұғасы деген бірдеңке, ширк бірдеңке. Мен бұрын танымал адамдар, жұлдыз адамдар айтатын, біздің атымызды жамылып бір жерде бірдеңке айтып жатыр, біздің атымызды айтып бір жерде мені бүйтіп қаралап жатыр деген кезде сенбейтінмін. Жаңағы жел соқпаса шөптің басы қимылдамайды, осы жұлдыздар өздері бірдеңкені білдіріп алады да, содан кейін артынан өздері ақталады деп. Танымалдықтың вторая сторона деген осы ғой деймін. Наверное, соны солай көтеріп, солай қабылдауым керек шығар. Өзімнің басыма келді, шынымен бұрын жұлдыздарға күлетінмін. Солар тегі бірдеңкені білдіріп алады да, артынан өсек шықса, осылар өздерінше әп-әдемі болып қалады деп ойлайтынмын. Шынымен қазір менің артымнан менің танымалдығымды пайдаланғысы келе ма, менің подписчиктерімді пайдаланғысы келе ма, түрлі нәрселерді айтады. Сенбеңіздер, менің айтып жатқандарым дұрыс. Кәдімгі Құранның сүрелерін алыңыздар да, шамаңыз жетпей ма, намаздың ішінде оқылатын сүрелер бар. Фатиха сүресі, Ықылас сүресі, бәрі адамға бақыт әкеледі. Фалах сүресі, Нас сүресі, Кәусар сүресі, Аятул Курси, таққандай өзіңіздің жүрегіңізге қалаған сүрелер. Жаттап алыңыздар, тіпті Ясинді жаттап алсаңыз да болады, 80 аят, 83 аятымен. Сол адамға бақыт әкеледі. Міне, бақытсызсыз ба? Жылап еңіреп отырсыз ба? Көзіңіздің жасы қурамай жатыр ма? Қарыздан белшеңізге батып, просто надо встать. Просто біреуден ерте тұрыңыз, басқа күйеуден, енеден, просто ерте тұрыңыз да, 10 минут ерте тұрыңыз. Шамаңыз жетпей жүр ма? Кеше сағат 10-да тұрсаңыз, бүгін 9:50-де тұрыңыз. Кеше сағат 11-де тұрсаңыз, бүгін 10:50-де тұрыңыз. Ертең 10:45-те тұрыңыз. Шаг за шагом. Мына ми негізі күнде 10-да тұрып жүріп, ойбай мен ертең Құралай ханым мен сағат 6-да тұрамын десең, миың айтады, демал құр жаңағы. Демал жапырақ күз келді дейді ғой. Все, сен сонымен блокқа түсесің де, ертесі күн басың қазандай болып сағат 11-де оянып жатасың. Себебі неден? Себебі біздің миымыз өте жалқау механизм. Әсіресе қазақтардың милары ол деген вообще. Жалқау мінез, бізде жалқау мінез, жалқау ми, в общем, бізде бәрі жалқаулыққа басталған. Басқа качестволарымыз өте көп, қазақтар өте мейірімді, өте добрый, өте қонақжай, өте керемет, бірақ осы жалқаулық дегенді мына желкемізден бүйтіп ұстап тұрып, бисмилляхиррахманиррахим деп, сосын бұлақтың басына барған кезде, мен өзімнің жасайтындарымды айтып жатырмын, ешқандай ширк емес, просто мен как қазақ әйелі ретінде от ана, су ана деп сонау Қыз Жібектің фильмінен көріп алғаннан кейін, өзімнің апамнан көріп алғаннан кейін, мамамнан көріп алғаннан кейін, тауға бұлаққа барсам, сарқырамаға көрсем, прям желкемді осы жерімді сумен жуам. Мына Алакөлдің суымен күні бойы желкемді, прям желкеммен мына су теңізге бүйтіп жатам. Мына желкемдегі жалқаулықты Аллам алып таста. Желкемдегі осы маубастықты алып таста Аллам. Себебі адам білмей қалады, қалай жалқаулыққа батып кеткенін, қалай маубас болып кеткенін, қалай тамақсау болып кеткенін. Тамақ саулықты прям мына қарныңыздан алыңыз да, прям сол бір жерлерге тастаңыз. Иә Алла, мына адамның ішінде қарнында бір тажал отырады, тоймайтын. Өмір бақи сол тоймайды. Сол тойған күні өмір ғажап болады. Прям сол тажалды алып тастаңыз, прям беріп тастаңыз, жаңағыдай өзіңізді ұшықтаңыз, отпен, сумен, осы бойымдағы осы жамандықты әрекет істей берсеңіз, өзі келеді. Маған күш қайдан келді? Мен мысалы тура сіз секілді жылап еңіреп, тамаққа тоймай, ұйқыға тоймай отыратын әйел болатынмын. Қайдан келді? Себебі с каждым днем, всегда и во всем, все мои дела идут, все успешно, я все краше. Аффирмацияларды айтып жүрмін, әрекеттерді істеп жүрмін, жаңағындай нәрселерді жасап жүрмін. Жасаңыздар, біз қазақ ырымшыл халықпыз ғой. Әрекет, бұл психология, бұл ешқандай ырым емес. Кәдімгі психологтар, ғалымдар, сонау Германияның Оксфорд университеттерінің мынандай статьяларын оқысаң, Москвада мен қазір диссертация жазып жатырмын осы әйел мен еркектің темасына. Әр жерде сол айтатын сол, кәдімгі сол нәрселер мынандай нені айтып жатыр дейді. Мен сіздерге бір баяғыда да бір нені айтып берген болатынмын. Жаңағы бір әйел Россиядан, Москвадан сонау Сибирьге бір шаманкаға барыпты. Бір шаманға барып, күйеуім мен отношениям құрды, мен не істесем екен деп шаманды іздеп барған ғой, экстрасенсті. Сөйтіп пәленбай сағат 12 сағат па ұшып жаңағы шаманға барып, шаман сөйтсе бір жіпті алады екен да, жіпті бүйтіп ұстап-ұстап отырады екен да, кальциосын, обручальный кальциосын алған, сосын бүйтіп ұстап отырады екен да, егер сенің қазір мына кальциоң былай кетсе, демек сен деген ажырасуың керек күйеуіңмен, а кальциоң былай кетсе, сен онда күйеуіңмен қалуың керек дейді ғой. Сөйтсе күйеу жаңағы ажырасатын жаққа кетіп қалыпты кальциосы. Сөйтіп жаңағы әйел жылап еңіреп, екі балам бар, ол екі баламды қайтем, енді мына ажырасатын болдым ғой деп жылап еңіреп үйіне келіп, қой болды енді осымен қояйық деп күйеуіне айтайын депті, қойшы мен осы бір психологқа барайыншы депті. Сөйтіп жаңа Москваның кәдімгі болған оқиға, жаңағы менің профессорым айтып беріп жатыр, жаңағы Москвада
Мен қазір психология институтында сабақ беремін деп қоям. Сабақ беретін жармын да, болашақта оқып жатырмын. Сол жаңағы профессордың алдына барған ғой, психолог тауып алып жаңа барған. Сөйтсе, не істедің десе айтты. Осындай мен шаманға бардым. Сөйтсем, ол шаман маған өстіп бір жіпті көрсетті, мен кольцомды салды. Сөйтіп ол оң жаққа кетті. Енді мен күйеуіммен ажырасайын деп отырмын. Но мен ажырасқым келмейді. Я хочу сохранить семью. Мен не істеймін десе, жаңағы профессор айтыпты. Давай я жаңағы кольцоңды әкел бері қарай деп. Сен жіпті салыпты да, саған шаман кольцоны саған ұстатты ма, жоқ өзі ұстады ма дейді. Сөйтсе жаңағы әйел айтыпты, өзі ұстады депті. Вот ошибка депті. Кольцоны өзің ұстауың керек еді деп. Сол секілді жаңағы зеркальный эффект қой. Адам бұрылып кольцоны өзіне ұстағанда оң жақ мына жақ болады. Демек, сен өзің ұстаған кезде оң жақ мына жақ, ты должна была остаться мужем. Сен шаман қателескен дейді ғой. Мен профессормын, мен осындай жерде оқып келгенмін. Значит, жаңа шаман, кәрі шаман шатасқан, қателескен, ол бұрын мен барған кезде кольцоны өзіме ұстатқан. Демек, сен барған кезде ол уже шаршақпаған, ұмытықпаған. Сондықтан десе, ана әйел бақытты болып, ойбай деп бақытты болып, содан біраз жылдан кейін келді дейді. Вы мне сохранили семью. Мен деген сөйттім, бүйттім деп өзі күліп келіп отыр дейді. Сондықтан адамда әрекет, ол психологияда мына әрекеттің бәрі, біздің қазақ өте мықты психолог болған ғой. Мен осы уақытқа дейін айтып келе жатырмын, қазақтың бір ауыз мақалы, бір тал ырымы бүкіл психологияның бір тарауын жабады. Сондықтан ырымдау, өзіңе өзің сену, өзіңді өзің сендіру, сол жаңағы мен неден емделем десең, содан емделу, ол нәрсе мысалы миға, біз қазір айтып жатырмыз ғой, ойбай жаңағы немеді ана біреу лимонмен шай ішсең емделіп кетеді екенсің, анаумен бүйтсең емделіп, дұрыс. Ол деген адамды сендіру, ол деген адамға күш құю, адамға үміт сыйлау. Сондықтан менің үміт, сенім, махаббат сабағыма қатысыңыздар. Ол өте тамаша сабақтар. Бүгінгі басты тапсырма, дәптерлеріңізді жазып қойыңыздар, өзіңізді әскерге жіберу. Әскерде, армияда, жігіт армияға барған кезде томпиып, мамасының кәшісін жеп армияға кетеді, келген кезде мықты болып бүйтіп келеді, иә. Сол келген кезде ол неге өйтіп мықты болып кетеді? Себебі ол жақта ұйқы жоқ, таңғы алтыда тұрғызады, ол жақта тамақ жоқ, апта жаңағы күн үш уақыт қана тамақ береді, ол жақта арзан күлкі жоқ. Күні бойы жаңағы стресс, жаңадан барған кезде молодойлар диеттардан таяқ жейді, күні бойы ондай бір ыржиып жататын рахат өмір жоқ. Сондықтан егер де өміріңізде қандай да бір қиыншылық қазір болып тұрса, бір нәрсені жеңе алмай тұрсаңыз, ұйқыны, тамақты, күлкіні, білмеймін, бір нәрсені жеңе алмай тұрсаңыз, прям өзіңізді армияға жіберіңіз. 21 күнге армияға жіберіңіз, азайтыңыз, прям минимумға, насколько вас мозг это представляет, прям минимумға жіберіңіз. Сіздерге осы мықты тапсырма. Себебі мына ұйқы кеткен кезде, тамақ кеткен кезде, күлкі кеткен кезде, ол бір аурудан немесе емес, саналы түрде адам өзі соны азайтқан кезде, ол уже гений. Бүкіл миллионерлердің, бүкіл мықтылардың істейтіндері осы. Мен де таңғы сағат мына 5-тен бері не істеп жүрмін, себебі жеңгім келеді, өзімнің жалқаулығымды жеңгім келеді, өзімнің мына еріншектігімді жеңгім келеді, өзімнің тамақ саулығымды жеңгім келеді. Не үшін? Себебі өлгім келмейді. Ұйқы, тамақ, күлкі ол өлімнің программасы. Екі өні жазып алыңыздар, өлім және өмір. Ө деп жазып қойыңыздар, өлім деп енді қатты жазғызыңыз келмесе, ол сізге миыңызға ауырлық тудырғыз келсе, адам айтпайды, бірақ іштей соны жасап жүреді. Өлім десең адам дір ете қалады, айтпашы ондайды деп. А бірақ ішімізден біз сол программаны жасап жүрміз. Тамақ не істейді? Адамды өлтіреді. Тамақты жей бер, бітті, сен асқазаныңда чірейді, семіресің, давлениең көтеріледі, жаңағы жүрегіңе инсульт болады, инфаркт болады деген секілді. Ұйқы не істейді? Тоже адамды семіртеді, жалқау қылады, ақшаң жоқ болады, тозасың, қиналасың, елдің алдында масқара боласың, абыройыңа не істейді? Аяжанды ойлайсың. Арзан күлкі де сол. Арзан күлкі деген ол біреудің басына күлу, біреуді ыржақтау, біреуді мазақтау, біреудің өміріне араласу. Сондай нәрсенің бәрін өміріңнен алып тастап, тек өзіңмен ғана алысуды үйрену керек. Тағы да бір бүгін кеше бір қызбен сөйлесіп жатқан кездегі бір момент, мына махаббаттан қиналып жүрген қыздар өте көп екен. Менің парақшамда ер азаматқа жете алмай, күйеуге шыға алмай, осы күні бойы сол жігітті ойлаймын, күні бойы сол жігітті ол маған қарамай қойды, мен оған миллион сообщение жаздым, ол мені бүйтті, ол мені лақтырып кетті, ол мені тастап кетті, тастаған қандай больно деп. Мына біреуді тастап кеткенше, сені біреу тастап кеткеннің энергиясы күшті, жақсылығы көп. Сені біреу тастап кеткенде, Алла саған қарай қарайды, Алланың нұры саған қарай бұрылады. Себебі қиналып жатқан адам сенсің.
әсіресе баламен қалып жатқан әйелдер, күйеулеріңіз тастап кетіп қиналып жатқан болсаңыз, еще неизвестно кому повезло. Қазір мүмкін күйеуіңіз сізден үйіңізді де тартып алды, немесе тағы бірдеңке, сондай проблемалар көп шығар, бірақ Алланың дидары сізге қарап тұр қазір. Сондықтан таңғы дидарыңызды Аллаға қаратыңыз. Таңертең ояна сала Алла деп ояныңыз. Тамақ деп емес, чайник деп, жаңағы жұмыс деп, бірден кеден қалып бар жатырмын, жұмыстан қалып бар жатырмын, немесе балам дейміз өмін керек, немесе там байыма тамақ беруім керек, бір бәл емес, Алла. Бірінші прям ритуал, сол күйеуде тамақ беретін уақыттан 10 минут ерте тұрсаңыз, 10 минутта таң намазын оқып тұсауға болады. 10 минутта біраз нәрсе істеп тұсауға болады. Прям 10-ақ минут ерте тұрыңыз, дәрет ала салыңыз да прям Алла деңіз, жаңағы дұғаны оқыңыз. Фатиханы, фалақты просто қайталай беріңіз, қайталап миға жаттыға беріңіз, егер намаз оқу қиын болса, тағы бір нәрселер жасау қиын болса, просто тұру қиын болса таңертең, таң намаздың уақытына. Қай кезде ояндыңыз? Бірінші Алла деп ояныңыз. Бірінші мына жүректің, рухтың тамағын беріп тастасаңыз, рух күшейе береді. Асқазан демес. Біз не істейміз? Бірінші чайнегімізді ала жүгіреміз. Ойбай, завтрак, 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 жұмыртқам қайда, жаңағы омлетім қайда деп. Бірінші жаныңызды тамақтандырсаңыз, сол кезде рух күшейеді. Сол кезде адам бала тәрбиелеуге, күйеуін арақатынасын жөндеуге Құдай ақыл береді өзі. Бизнесті жасауға Құдай өзі көмек береді. Алла деп оянсаңыз, жаныңыздың рухты тамақтандырсаңыз, рухты немен тамақтандырамыз? Дұғамен. Әсіресе қазіргідей кезде мен өмір, мен не үшін бесте тұрып алып қақылдап суға түсіп шауып жүрмін? Өмір сүргім келеді, өлгім келмейді. Балаларыма мен өте қатты керекпін. Мені тыңдап отырған 90% әйелдер сіздер. Сіздер құласаңыздар, сіздер жыласаңыздар, бала құлайды. Қаншама әйелдерді білемін, 10 бала туып, 5 бала туып өліп қалып жатқан, 40-қа келмей, 30-қа келмей. Балалар жетім болып шашылып қалады. Ұрпағыңызбен мың жасауыңыз керек. Ұрпақты көтеретін сіздер. Біз мына туған балаларымызға өте қатты жауаптымыз. Егер де жас қыздар мен тыңдап отырмасаңыздар, тыңдап отырсаңыздар, әлсіз болып тұрып тарсылдатып туа бермеңіздер. Енді өкімет айтып жатыр, көбейту керек, баланы көбейту керек, жаңа демографияны көбейту керек, бала қиналып қалады. Прям күшіңізді жинап алыңыз. Адам 30-да да туады, 40-та да туады, 50-де де туады. Мені қазір тыңдап отырған 40-тағы әйелдер болса, бүкіл өмірім жұмысқа арнадым, карьераға арнадым, жаңа күйеуге шыға алмай қалдым, туа алмай жүрдім деп көп адамдар айтады. Маткаңыз бармағыңыздың басына шығып кетсе де туасыз. Вот мен сізге қазір айтып жатырмын ғой, адамның миының, адам айға ұшып жатыр. Адам деген білмеймін неше түрлі нәрсені жасай алады, қолынан бәрі келеді. Сіз бала туа алмай жүрсіз ба? Просто ерте ояныңыз. Бағанағы менің айтқан нәрселерді істеңіз. Мына адамның маткасы деген 7 жылда өзгеріп кетеді. Сізге 25 жасыңызда қойған диагноз уже 35 жаста ол уже жоқ. Вообще жоқ нәрсе ол. Таңертеңгі таңғы жаттығуды жасаңыз, жатырдың техникасын жасаңыз. Екіқабат әйелдер тек жасамаңыздар, аяғы ауыр әйелдер жаңа шық-шықты, жаңағы нәрселерді жасамаңыздар. Өздеріңізді күтіңіздер, балаңыз туып алыңыз, сонымен жасайсыздар. Прям бүкіл мына жаман нәрсенің бәрін шығарып тастаңыз. Ауру келіп тұр ма? Коронавирус болсын, пневмония болсын. Прям таңертең тұрып дышите, дышите. Алла деп ауаны жұтыңыз. Аллаға мына назарыңызды беріңізші, болды. Басқа түк керек емес. Тамаққа емес, негативқа емес. Таңертең тұрып алып интернетке кіріп кеттіңіздер. Ойбай анау кім біреуді біреу бүйтіп жатыр екен, ана жерде біреу біреудің күйеуге шығып апты, біреу құралай ала көлде жүр екен. Таңертең ояндыңыз ба? Алла, телефонға емес, тамаққа емес, басқа емес. Аллаға, мына бетіңді Аллаға берген кезде проблемаң шешіледі. Мен бұны бар ғой, мына осы 40-қа келіп түсініп өзімнің өмірімнен нәтижесін көріп, мен Алла деп оянған кезде маған нәсіпті де бәланы да бәрін беріп жатыр. Енді қай жерімнен, қай жағымнан бірдеңкемді айтсам мақтанған сияқты боламын да, анандай өзімнің өмірімдегі нәрселерді айтсам уже аузымды ашуға да ұялатын болдым, айтуға да қорқатын болдым. Себебі жан жақтан шынымен мына танымалдық деген нәрсе, бұрын бір 20 мың подписчигім бар, 30 мың подписчигім бар кезде сарнап бүкіл нәрсені айта беретін кезімде өте жақсы еді. Негізі қазір өзі қиын болып кетті. Қай жерге тұрып алып жаттығуды бастағым келіп тұр. Сіздермен бірге бірінші күннен бергі жаттығуларымды айтып бірге жасағым келіп тұр. Дауысым жақсы естіліп тұрған шығар деп ойлаймын. Содан кейін сіздермен бірге осылай бастап кеткім келіп тұр.
мына жер маған бір қараңғы сияқты болып тұр да. Ал бүгінгі ақпарат біршама сіздерге ой толғау берді деп ойлаймын. Күнделікті мен сіздерге айтып жүрмін ғой. Это поликлиника для души. Менің парақшам не деп айтсам екен? Реанимация для душ. Жаныңыз қиналып тұрған адамды мен парақшама жіберіңіз. Жан қиналып тұр ма? Мен дауысымды естіңіз. Менің сөздерімді естіңіз. Тыңдау бар, құлақпен, есту бар. Біз көп нәрсені тыңдаймыз. Ақпараттар тыңдаймыз, телевизордан жаңалықтар тыңдаймыз. Но сіз мені естуіңіз керек. Есту деген ол жүрекке қондыру деген сөз. Мен сізге бүгін айттым ба, ұйқыны, тамақты, күлкіні азайтыңыз деп. Шамаңыз жеткенше азайтыңыз. Санаңыз жеткенше азайтыңыз. Сол кезде сіз гениісіз. Сол кезде сіз миллионерсіз. Сол кезде сіз номер один жаңағы адамсыз. Сол кезде сіз бүкіл жетістікке, байлыққа, бәріне жететін боласыз. Ұйықтап жатып ештеңеге жетпейсіз. Тамаққа тойып алып ұйықтай бересіз, болды. Басқа тамаққа тойып ұйықтауды ол 1 килограмм макаронды сатып алып, 100 теңгенің макаронымен де өмір сүре беруге болады адам. Бірақ сіздер адамсыздар ғой, мен ана жолы айтқан болдым. Төсектен, тамақтан, секстан жоғары көтеру керек жүрекке. Міне, жүректің әңгімесі осы. Шын жүрегіммен айтып отырмын. Өсу керекпіз біз. Қазақтар өте ұйықтап жатырмыз. Ұйықтағанда енді уже қорылдап тұрып ұйықтап жатырмыз. Бірақ бізді қазір ояту өте тяжело. Но мені тыңдап отырған қыз-жігіттер оянып деп ойлаймын. Ояныңыздар. Ояну керекпіз. Енді қазір бірінші күннен бастап техникаларды мен сізге ақырын есіме түскенін айта берейін. Ең бірінші, кез келген аспанды көрген кезде, далаға шыққан кезде, мысалы Алакөлге самолеттан түстіңіз, немесе Алматыға пойыздан түстіңіз, үйде есіктен далаға шықтыңыз жұмысқа, мен мына жердің барлық жақсылығын қабылдаймын. Я принимаю все дары этой земли. Далаға шықтыңыз ба? Мен байқасаңыздар, мен всегда суретке осылай түсем. Я принимаю все дары этой земли. Мысалы, Астананың өзінде правый берікте тұрасыз, левый берікке жұмысқа келдіңіз, автобустан түсе салып тұрамын, аспанға қараңыз да, қолыңызды жайсаңыз жайыңыз, жаймасаңыз қолыңыз, просто дышать етіңіз. Біз даже тыныс ала алмаймыз. Қаяқтан бізге ақша келеді, біз даже ауаны жұта алмаймыз. Бірақ мұрныңызбен демалыңыз да, мен осы жердің барлық жақсылығын қабылдаймын. Мен осы жердің барлық байлығын қабылдаймын. Мына ауада болады байлықта, энергияда, ақшада, бар жақсылықта. Әрдайым жақсылықты қабылдауға. 5 жұлдызды отельге келдіңіз ба? Я принимаю все дары этой земли. Мен осы жердің барлық байлығын қабылдаймын. Байлардың жүрген жерінде жүрдіңіз ба? Ол жерде сол энергия қабыл тұрады. Себебі, қараңыз, бір бөлмеге келдіңіз, е? Екі адам бір-бірімен ұрсысып жатыр. Сіздің мысалы келініңіз бен күйеу балаңыз ұрсысып жатыр, бірақ сіз оны естіген жоқсыз. Бірақ сіз сол комнатаға кіріп келдіңіз, сол үйге. Сіз ана үйдегі энергияны чувствовать етесіз. Ана жерде адамдар ұрсысып жатқанын чувствовать етесіз. Біртүрлі өзіңізді қиналып сезінесіз. Ал керісінше, екі адам бір-бірімен махаббат болып сүйісіп, жақсы әңгіме айтып жатыр. Келініңіз бен балаңыз екеуі күшті болып отыр. Сіз сол жерге кірсеңіз, жаныңыз рахаттанады, иә? Сол секілді мына кеңістіктің де өзінің энергиясы бар. Мен алдында агрессия туралы айтқан болатынмын өмір сабағымда. Агрессивное время, агрессивное место, агрессивный человек. Осы үш формуланы айтқан болатынмын өмір сабағымда, өмір онлайн сабағымда. Егер де адам осы үш агрессия формуласына түсіп қалса, адам өліп қалуы мүмкін. Бізде қазір агрессивное время. Егер де сіз агрессивное время, агрессивном месте, агрессивный адамның қасында болсаңыз, бітті бәтима. Тауық сияқты қатып қаласыз. Ауырып қалуымыздың себебі осы болып отыр. Қазір бізде агрессивное время. Бұл не, бұл қалай десеңіздер, сол өмір сабағына қатысу керек едіңіздер. Мен өмір сабағын өзімнің сайтыма жүктеп қойдым. Сайтымның осы бір техникалық себептермен бір-екі күнде ашылады. Сайтта бүкіл медитациялар сатылады. Денсаулық, әке бесплатно тұр, тегін. YouTube-қа салдым. Тура сол әке секілді медитацияларын бәрі, ақша, тағы басқа медитациялар сайтта жаңағы белгілі бір ақыға сатылатын болады. Және менің бұрынғы онлайн сабақтарымда жазылып тұр, профессионально кәдімгі студияға барып жаздым. Оның бәрі де сол жерде сатылатын болады. Ал енді жаңа сабақтар, менің жаңа энергияммен, жаңа біліміммен сабақтар осы 3-4-5 күні болады. Ол үміт, сенім, махаббат деген сабақ. Соған қатысыңыздар. Мен тегін қаншама нәрсе беріп жатырмын. Ал ақыл айтқан кезде мен баша арқам қозады. Арқам қозып, мен жаңағындай жауапкершілікті өте қатты білемін.
күшті нәрселер айтатын боламын. Менің сабақтарыма прям енді қиналып жүрген адамның бәрін әкеп тұрып, жаныма 3000 теңгеге нан жемесең де, осы сабақты жеш деп айтсаңыздар, адамды рухын күшейтетін сабақтар. Бұл тек құр жарнама емес. Бұл кәдімгідей реальный нәрсе. Жаңа не айтып жаттым? Байлықтың энергиясын айтып жаттым, иә? Сол секілді мына бай адамдар жүрген 5 жұлдызды отельге байлықтың энергиясын сезінген кезде прям надо этим дышать. Ал керісінше негативті, агрессивный месте, адамдар ұрысып атқан жерден 4 аяқтап қашу керек. 4 аяқтап, потому что это все, мен ана күнде айтып жатырмын, сүлік сияқты жоғатын болады. Ал енді жатырдың техникасын жасаймыз. Бойдағы, жаңағы желкедегі жамандық, жалқаулық, мидағы бүкіл жаман программалар, ой, жаман ой, мен өліп қалам, мен ауырып қалам, мен қиналып қалам, мен деген ақшасыз қалып қалам, ақшасыз қалмайсыз. Ауыз берген Құдай нәпақа да береді. Бір жаңағы не дейді, бір килограмм рожкиді Құдай береді. Қазіргі заманда көршінің үйіне барып, бір табақ сорпаны ішіп кеп өмір сүруге болады. Өлмейсіз. Тек қана мына мидағы бүкіл жамандықты тапсаңыз, қорқыныштың бәрін алып, мына жатырға алып келіңіз әйел адамдар. Ер адамдардың жүрегінде болады. Ер адамдар көбінесе инфаркттан өледі. Неліктен? Себебі жүрегіне бәрін жинайды. Әйел адамдар жатырына жинайды. Ал енді терең демаламыз. Бүкіл өкпеңізді толтырып демалып, төмен қарай бүкіл энергияның бәрін төмен қарай түсіресіз. Тағы да бүкіл денедегі блоктар, қиындықтар, бүкіл қысылып тұрған жалқаулық, жамандық, өсек, өтірік жинап, жатырға жинайсыз да, қолыңызбен как будто бы держите, я ұстап, тастаңыз. Тағы да вдох, выдох, бүкіл жаман ауаның бәрін мына жерге әкелдік, жаман энергияны бойдағы. Бүкіл май, семіздік, лишний жир, ашу, ыза, өкпе. Тағы да ауаны терең демаламыз. Ауаны былай қарай жинап, төмен қарай шығарамыз, жатырға әкелеміз. Жатырдағы бүкіл жиналған жамандық, негатив, жек көру, ашу, ыза шығарып тастаймыз. Үшінші рет, соңғы рет вдох. Жалаң аяқ тұрсаңыздар, далада тұрғаныңыздар тіпті керемет. Вдох, выдох, жинаймыз. Ер адамдар да мені тыңдап тұрады екен. Вдох, жүректің үстіне ұстаңыз, бүкіл жамандықты, қиындықты тастаңыз. Тағы да вдох, выдох шығарып тастаңыз. Ер адамдарға айтқан болатынмын, бір қызметке тұра алмай жатсыз ба? Бір қатты аттестация тапсыруым керек, бір жаңағындай бірдеңкені тапсыруым керек, қызметке резюмемді өткізуім керек, бір нәрсеге жеткізуім керек, ағаш егіңіз, тал егіңіз. Бисмилля рахман рахим деп барып жаңағындай үш тал егіңіз. Отбасыңызбен, балаларыңызбен жақсылап соны суарып, күнделікті сол өзіңіздің қызметіңізге арнап, өзіңіздің сол болашағыңызға арнап, өзіңіздің сол бір өсуіңізге, өсу деңгейіңізге арнап тал егіңіз. Шын жүрегіңізбен жаңағындай бүгінгі менің айтқан нәрселерімді істеңіз. Қызметке жете алмай жатсыз ба? Таңертең бірінші әйеліңізге емес, сексқа емес, тамаққа емес, біздің ер адамдардың бірінші оянатын тұра сап шай қойдың ба дейді ғой. Шай қою емес, тұра салып 8-де тұрыңыз, 7-де тұрыңыз, 9-да тұрыңыз, қаншада тұрсаңыз да бірінші очередь Алла деп ояныңыз. Ояндыңыз ба? Алла. Аузу биллахи минаш шайтанир режим, бисмиллахи рахманир рахим. Бір дұғаңызды оқып жүріңіз. Дұға жаттаңыздар. Дұға Құранның сүрелерін жаттаңыздар. Мен осы кеше ғана айтып едім, қоюды ұмытып кетіппін. Ершат Оңғарбаев, Ершат деген өзіміздің жаңағы Абу Ханифа дейді, ешқандай басқа ағым емес, кәдімгі өзіміздің мына Қазақстан мұсылмандар одағының
имамы, мұсылмандар діни басқармасының одағы деппін ғой, Қазақстан діни басқармасының имамы, сол кісінің парақшасын мен сіздерге сторисқа көрсетейін. Барлық дұғаларды, Құранды сол кісіден алсаңыздар болады. Кәдімгі Құранды қазақша тәспірлеп, ол кісі қазір жаңағы өзінің кәсібін жасап жүр. Өте мықты қазақша таза сауатты аударған және дұғаларды тегін барлығы парақшасында тұр. Егер Құранды сатып аламын десеңіз, сатып алсаңыз болады, ал енді тегін жаңа ақпаратты сол кісі береді. Сондықтан сондай өзіміздің кәдімгі қазақтың діни басқармасының ешқандай басқа секта емес, басқа ағым емес, себебі қазір өте көп ағымдар, өте көп жаңағындай оранып бүйтіп неше түрлі істеп жатқандар. Қымбаттыларым, қазақ болу керек. 80 жыл орыс болдық, енді 30 жыл араб боламай жүрміз. Қазақтығымыз ұнау керек өзімізге. Біз қазақ өзімізді өзіміз ұнатпайтын адамбыз. Өзіміздің бауырымызды ұнатпаймыз, өзіміздің жаңа туысымызды ұнатпаймыз, айдаладағы біреулердің артынан шауып жүреміз. Өзіңді ұнату керек ең бірінші. Біз қазақ өте мықтымыз. Мен қазақ әйелінің жаңағы бір энергиясын сезінемін. Сонау ғасырларда қазақ үйде ошақтың басында отырған қазақ әйелі менің ойымша өзін өзі қатты жақсы көрген қазақтың азаматы да. Біз кейін бүйтіп кішкене майдаланып кеткенбіз. Қазақтың әйелінің прям жанын сезем да. Қазақтың әйелі өзінің мықтылығын ұстап тұрған. Арабтың әйелі келіп жаңағы дінді үйретсе де менің ойымша менсінбеген, өзінікін ұстап тұрған. Төртінші әйелі болып сен маған үйретесің деп, иә, өзінің ырымын, өзінің тыйымын, өзінің менталитетіне сай қылып қазақи дінді ұстаған, рухани дінді ұстаған. Орыс келіп қанша миынан ұрып мешітті құртып намазды оқытпаса да менің апам құлхуаланы жаттатып кеткен. Жаттым жаттым жан алла, тұрғыза көр иншалла, тұрар тұрмас күн болса ля иляха иллалла деп айтып жат қызым деп осыны үйретіп кеткен. Орыс келіп орамалын шешіп жаңағы не істесе де ішінен менсінбеген қазақтың рухты әйелі, шошқа жеп жүріп сен маған не үйретесің деп. Ол бір нацизм емес, ол бір ұлттық қандай да мен не жасап жатқан жоқпын. Қазақылықты сақтауымыз керек. Біз қазақпыз жүрегімізде. Сол біздің қазақылығымыз өзімізге, рухымыз жерімізді сақтайды, берекемізді әкеледі. Басқа біреу болмай ақ қояйықшы, басқа орыс, араб бірдеңе болмай ақ қояйық, қазақ болайық. Қазақтық бізге сол нәрсені әкеледі. Жаңағы басқа секта бірдеңке, будда бірдеңке, ештеңе керек жоқ. Нағыз қазақтың рухы, жаны әркімнің өзінде бар. Осы жерде қарап отырған қара қазақтың көздері маған, сіздердің жүрегіңізде сол қазақ әйелінің, ең бірінші қазақ атамыздың өзінің рухы бар. Сондықтан сол энергиямен, сол күшпен Алладан, Аллам бізге нағыз қазақ азаматын ел басқаруға келе көр. Біздің қазақ азаматтарымызды, азаматшаларымыздың жүректеріне имандылық құя көр, халқына деген сүйіспеншілік құя көр, Аллам бір-бірімізге деген мейірімділік құя көр. Жүректерімізді жылатпа, қолдарымызды сұратпа Аллам. Қарыздан, жаманшылықтан, жалқаулықтан біздің елімізді алып таста. Біздің халықтың жүрегіне еңбекқорлық, махаббат, мейірімділік, сүйіспеншілік бере көр. Бір-бірімізге деген сыйластық бере көр. Елімізді, аман жұртымызды тыныш ете көр. Мына жаман індетті бізді бойымыздан алып тастай көр. Денсаулық бере көр. Аллам ауырып жатқан кісілерге шипа бере көр. Дендерін сау ете көр. Жер әлемді бүкіл жаманшылығынан алып тастай көр. Аллам, бір өзіңе бет бұрдым, дидарымды саған бұрдым. Осы жерде тілек тілеп отырған барша мұсылмандардың тілегін қабыл ете көр. Үй сұраса үйлі қыла көр, қыз сұраса қызды қыла көр, ұл сұраса шекесі торсықтай ұлды қыла көр. Я Аллам, көйлектерімізді көк, тамағымызды тоқ. Аллам, бар тыныштығыңды, бар берекеңді бере көр. Бір өзіңнен сұраймын, бір өзіңнен тілеймін. Осы жерде отырған барша азаматтардың, балаларының, ұрпақтарының Аллам жүрегіне имандылық құя көр. Аман есен ете көр. Ұрпағымызды аман ете көр Аллам. Үйіміздің ішін берекеге толтыра көр. Шаңырағымызды биіктете көр. Азаматтарымызды абыройлы қып қызмет бере көр. Жалқаулықтарын алып тастап, еріншектіктерін алып тастап, жаман әдеттерін алып тастап Аллам бойларына бақыт пен береке, жүректеріне имандылық құя көр. Ер азаматтардың, әйелдердің араларына, бір-біріне, ерлі зайыптылардың араларына махаббат бере көр, сүйіспеншілік бере көр. Қыздарымызды бастарына армандаған азаматтарын бере көр. Үйлі күйлі қыла көр. Амин. Аллаху акбар. Я Аллам,
осы тілекпен әрдайым күні бойы тілек тілеп жүріңіздер. Тамақ пісіріп жатсыз ба, тілек тілеңіз. Я Аллам, осы тамақпен денсаулық бере көр отбасыма. Осы тамақпен, осы тамақты жеген адамдардың жүректеріне бір-біріне махаббат құя көр, сүйіспеншілік құя көр. Отбасымыздан, шаңырағымыздан ұрыс керіс, жамандықты бәле жаланы алып тастай көр. Кір жуып жатсаңыз, осы кірді балам, осы киімді жуып баламның бойындағы жалқаулығын алып тастай көр, енжарлығын алып тастай көр, салақтығын алып тастай көр, қырсық мінезін алып тастай көр. Күйеуіңіздің жейдесін жуып жатып, үтіктеп жатып, я Аллам, менің күйеуімнің жолын болдыра көр. Қасынан жақсы адамдар кездестіре көр. Өміріндегі барлық жаман адамдарды алыстата көр. Абыройлы қыла көр, атақты қыла көр. Еңбекқор қыла көр. Бойындағы арақ, темекі, ойын құмарлық, тағы қандай бүкіл жаман әдеттерді алып тастай көр. Тілек күні бойы прям сіздің үйіңіз намоленный болу керек. Прям әсіресе мына қыздар маған көп аяғы ауыр қыздар хат жазады. Сіз қазір бір аяғыңыз жаңағы төрде бір аяғыңыз не дейді андай Аллаға бір қадам жақын жүрсіздер. Алладан үміт етіп жаңағындай дірілдеп жүрген адамсыздар. Бізден көрі мына сіздер Аллаға жақынсыздар. Прям күні бойы тілеңіз, дидарыңызды Аллаға бұрыңыз. Осы сөзді прям бүгінгі күннің сөзі қып жазып қойыңыздар. Сіздің жүзіңіз, дидарыңыз Аллаға қарап тұру керек. Сонда нұрланасыз, сонда байысыз, сонда тілегіңіз қабыл болады. Сонда сіз адамдарға жақсы көрінетін боласыз. Бәрі Алладан. Біз қазір ойлап жатырмыз ғой, бізді вируспен тығып тастады, карантинмен үкімет тығып тастады деп жоқ. Алла Тағала бірақ минут. Мына вирусты алып тастаймын десе, бірақ минут. Бәрі Алланың құзырында. Құдайсыз қурай сынбайды. Бұны қазақ о заманда айтып кеткен. Сондықтан біз қазір мына бәріміз масса ауырып жатыр ғой. Масса сол иманға келуіміз керек. Масса Аллаға қарай бұрылуымыз керек. Көп адамдар ауырып жатыр, сол көпшілік болып дұға тілек тілеуіміз керек. Нешін мен мына 3000 адам болса да шықсыншы таңертең тілесінші деп жатырмын. Жаңағы оразада таңертең тұрып тілет 10000 адамға дейін шықты. Себебі масса бір уақытта масса намазды нешін намазға тұрыңыздар. Бір уақытта ол адамды жаңағыдай алып тастайды. Біздің елімізден жаманшылықты алып тастайды. От апаты, су апаты, кез келген нәрсе бұл Алланың бізге жіберген қаһары. Біз құтырып кеттік. Біз жаңағындай қалай айтсам екен, есіріп кеттік. Хаос өмір болып кетті. Разврат білгенімізді істеп кеттік. Жаңағы күйеуі бар әйелдер, әйелі бар күйеулер, еркектер білгенін істеп кетті. Жаңа тамақ пен төсектің айналасында айналып қалдық. Ол не то что қарапайым адамдар, балық басынан шірейді дейді. Бас жағымыздың өзі сондай болып кетті. Биліктің өзі, мен ана жол бір эфирде айтқан болатынмын. Еркекті өлтіретін әйел, әйелді өлтіретін еркек деп. Биліктегі мықты азаматтардың өзін өлтіріп жатқан әйелдер. Себебі сол нәпсісін тия алмайды. Ол не обязательно әйел бар болған, пышақ тығып немесе қызметін алып жатыр деген. Сол әйелдің энергиясына, сол төсектің энергиясына, сол секстің айналасында жыбыр-жыбыр етіп, жаңағы құрт сияқты жыбырлап жүргеннен кейін қызметінен де айырылып, берекесінен де айырылып, сондай нәрсе болып жатыр. Әйелдер отбасынан айырылып, өзінің берекесі болмай, қиналып, шапқылап кететіндіктен, айналаның бәрі сол сексқа айналып кеткендіктен, развратқа айналып кеткен. Біз маймыл болып кеттік уже. Біреуден біреуге секіреміз, білгеніміз істейміз. Ол мен бір алдында осы әңгімені айтсам, сен деген немене елдің бәрін көтенін аңдып, сол секс ол баяғыдан келе жатқан нәрсе, проституция деген ол самый не дейді аты бұрынғы мамандық деген секілді маған қыздар хат жазады да басқалар білгенін істесін. Менің өзім тағы бір принципім, бүкіл әлем қателесіп кетсе де сіз жалғыз өзіңіз мұсылманшылығыңызды сақтап тұрсаңыз ақыр заман болмайды. Ақыр заманда өзі бізде хадистерде айтылады, соңғы мұсылман жер планетасынан кеткен кезде ақыр заман болады деп. Соңғы бір тал разврат жасамайтын соңғы жаңағындай мұсылманшылықты өзіңіздің адалдығыңызды пәктігіңізді сақтап тұратын жалғыз сіз қалсаңызда бүкіл әлем шатасып кетсін. Кім не істеп жатсын, өсек айтам, басқаларда шаруаңыз жоқ болуы керек. Тек қана өзің шатасып болуың керек. Енең алқаш па, күйеуің алқаш па, айналаңның бәрі біріп шіріп жатыр ма, жалғыз сен мұсылманшылығыңды, тазалығыңды, мықтылығыңды сақтап тұрсың ба, бітті,
өмір өзінен өзі өзгеретін болады. Просто бізде мынандай бар да, уақыт. Тормозной путь деген, мен постоянно осы психологияны айтып жатам, уақыт деген бар. Сол нәрсе ғана кішкене ұстайды да, бір уақыттан кейін өзі ақындап келеді. Просто сен бүгін тірей саласың да, ана үрлей сап көзің қайсы деп қазақ айтады ғой. Үрлей саламыз да болды. Мен бүгін осыны істедім, енді неге менде өмірім өзгермейді деп. Өзгереді. Максимум 3 жыл. 3 жылдан кейін міндетті түрде өзгереді. Ең прям отты мен болмышпын, мен сұмдықпын, мен последний адаммын деген адамның өзі кешірім сұрап Алладан болды, мен бүгін келдім. Енді бұдан кейін жасамаймын деген нәрсені, всё. 3 жылда өмірім деген өзгелер тұр, өзің айнаға қарап таңғалатын боласың. Адам өміріндегі ең бір жаман қасиетінен арылған кезде, әдетінен арылған кезде адамның өмірі ұшады екен жоғары қарай. Алкоголик арақтан құтылған кезде, ойын құмар ойыннан құтылған кезде, темекіден құтылған кезде, жаңдай разврат жаман. Бір нәрсені бүгін өзіңе болды Аллам, бүгіннен бастап мен осыны істемеймін. Бұрынғы істегендерің оның бәрін ұмыт, өзіңді өзің кешір, ішіңнен бір адвокатты оят, іштен прокурор керек емес. 20 жыл бұрынғы жасаған бір нәрсеңді страдать етіп бүгін қиналып отырудың қажеті жоқ. Егер де сен оны бұдан кейін жасамасаң, егер де Құдайдан бүгін кешірім сұрап алып, ертең тағы барып білгенін істеп жүрсең, ол уже оны Құдай да кешірмейді деп ойлаймын. Бірақ өзіңе өзің мықтылықты бүгін құйдың ба? Прям дұрыстал. Бүгіннен бастап дұрыстал. И все. Өмірің бүгіннен бастап уже басқа ақырын-ақырын кете беретін болады. Сосын ең бірінші тоқтаған кезде қиын болады удар. Көп қыздар айтып жатады, дұға оқып бастап едім, үстім қышып кетті, дұға оқып бастап едім, күйеуіммен ұрсып қалдым, бұл жерде дұрыс емес па, ана жақта біреу бүйтіп айтты ғой, ана жақтағы біреу құралай өзіне оқытып жатыр деп айтты ғой деп, құралай ешкімді өзіне оқытып жатқан жоқ. Құралай Құдай емес қой. Құралай кәдімгі адам, сіздер секілді пенде. Оның бәрі бір көре алмаушылықтан сондай бір туындап жатқан нәрсе. Мен оны Аллаға аманат еттім, кімге айтып жатса да. Дұға оқып бастаған кезде мына авария болады ғой, адам тоқтайды, машина бір-бірімен соғысқан кезде бірінші удар қатты болады, адам шекесін соғады, бетін соғады деген секілді. Міне сіз келдіңіз, тоқтадыңыз, шапқылап келе жатсыз, қанша 40 жасқа дейін 40 вагон пойызбен дүк-дүк-дүк-дүк-дүк-дүк 200-бен келе жатсыз, и бір стоп кранды жұлдыңыз, не болады? Ана вагондар аударылады ғой. Сол секілді бірінші удар болады адамда. Адам психологияға келген кезде, адам руханиятқа келген кезде, адам намаз оқып бастаған кезде бір өмір хаосқа айналып кетеді. Себебі тоқтаған кезде мынандай дүрсіл пайда болады, иә? Кез келген нәрсе тоқтаған кезде мынандай заносит. Адам былай-былай секілдеп хаос пайда болады. Но потом міне, мен даже әңгіме айтып жатқан кездің өзінде қатып қалып, бірдеңкелер болып жатса, демек, сондай стресстер тыңдатқызбайды. Шайтандар осындай жаңағындай адамды азғырады. Әйт, мына балшықта батып отыра бер. Осы кедейлігің, осы жамандығыңда, осы развратыңда, осы маймыл өміріңді сүре бер дейді. Адам болма дейді, себебі шайтан азғырғыш. Адамды азғырушы шайтанды солай жаратқан. Сондықтан ағузу биллахи минаш шайтани режим деп тұрам. Алдыға тұрып, алдыға жүре беру керек. Дұғаңды сол оқыған күйінше оқи беру керек. 20 жыл оқып келе жатырмын. Тек қана өсу, тек қана алдыға жүру болып жатыр. Сондықтан сіз де оқыңыз. Бисмилляңызды айтып, Құранның сүрелерін оқу арқылы біреуді оқып тастапты деген ол өтірік әңгіме. Бір жақтарда айтылып жатқан нәрселер, олар секталар. Бірдеңкені бірнеше рет оқу керек, бірдеңке дегеннің бәрі ол өтірік әңгіме. Кәдімгі Оңғарбаев Ершат деген, мен қазір сторисқа оқысыны салайыншы, сол кісінің парақшасына кіріңіздер да, сол кісінің көрсеткен Құран сүрелерін, кәдімгі өзіміздің, тіпті оны оқығыңыз келмесе, өзіңіздің ауылыңызда кәдімгі мешіттер өте көп. Сол мешіттегі имамнан барып жазып алыңыздар. Мен Құранды қандай-қандай сүрелерді оқысам болады, тамақ ішкенде қандай сүрелерді оқысам болады, жаңағындай қиналып жүрім, қарыздан құтылу үшін қандай. Любой имам қазір Қазақстанның түкпір-түкпірінде, хоть Жетісай, хоть Құлсары, хоть Талдықорған, қай жерде болса да мешіттер бар. Соны жазып берген, немесе Құран кітабын береді, немесе кішкентай бір нәрсені сізге жазып береді. Кәдімгі өзіміздің Абу Ханифа мағзабындағы өзіміздің имамдар соны жасап береді. Ал басқа жерде, бір жерлерде бірдеңке оқып жатқандардың бәріне мен сомнение ұстаймын. Ондай жерлерге бармайым, сіздерге де бармауға кеңес беремін. Вообще экстрасенс, бірдеңе шірдеңе дегеннің бәрі ол шатасуы мүмкін, ол нәрсе дұрыс емес деп біздің кәдімгі шариғатта айтылады. Сол үшін біз енді баяғыда ана зеленый базардың қасында цыгандар отыратын, соны экзамен тапсыра аламыз ба деп білместік қой. Сол білместікпен неше түрлі істедік. Сондықтан қазір сауатты заман, қазір адамның көзі ашық, әр нәрсенде адам біліп істейді. Білмей істеген нәрсемізді Алла кешірсін. Осыған дейінгі
бүкіл нәрселерімізді Алла кешірсін, енді осыдан кейін біліп істейік, біліп жүрейік. Сол сондай бір тілекпен осы Алакөлдің жағасынан, қасиетті көлдің жағасынан, өте қасиетті дейді, суы шипалы дейді, келіңіздер, түсіңіздер. Осындай қасиетті жерден сіздерге шын жүрегіммен отбасыңызға, ең бірінші отбасыңызға бақыт тілеймін. Әйел бақытын тілеймін, ана бақытын тілеймін. Енді кеше бір кісі маған айтып жатыр, бір кісі ошаққа келіп, көп балалы ананың тілегі қабыл болады деп. Сондықтан сіздерге аналық жүрегіммен, аналық тілегіммен, шын жүрегіммен қазағым байысыншы деп тілеймін. Аллам, сіздіна, қарнымыз тойса мүмкін руханиятқа сол кезде келетін шығармыз. Алла тағала әр қазақты тойдырсын, байлыққа, алтын күміске малындырсын, жүректеріңіз ешқашан бір қарыз деп соқпасын, еш бір адамның алдына Аллам қолыңызды тілендірмесін, сұрандырмасын. Жаратушы сізді жанағындай бақ дәулетке малындырып қойсын. Үйлеріңіз көбейе берсін, балаларыңыз көбейе берсін, қорада малдарыңыз көбейе берсін. Бақ дәулет тілеймін. Бүгінгі энергиям, бүгінгі тілегім сол сізге. Табағыңыз алтыннан, тарағыңыз күмістен болсын. Патша көңіліңіз болсын. Жомарттығыңыз арта берсін. Байлығыңыз арта берсін. Сау-сәлемет болыңыздар. Әлем сізбен әдем болсын.